Шартарапқа жайылып жайқалып жатқан алып теңіз аспанға көтеріліп кетіп, қара жерге қайтадан қара жаңбыр боп құйылғандай ма дерсің. Ұйтқып жел тұрса әуеден сарқырап су төгіледі. Алматының көшелерінде автокөліктер жүзіп жүр. Таңертең ғана күн ашық сияқты еді. Алатаудың иығына қалықтап келіп бір шоқым ақта бұлт қонды да түтіліп созыла берген. Алматының алаңсыз жұрты аяқты алшаң тастап жұмыс орындарына жеткенше шулы қаланың үстінен ақ нөсер жүгіріп өтті. Көшенің шаңын басып ыстығын қайтаратын болды. Дескен аптапқа қақталған қала тұрғындары. Енді міне, тізеден көтерілер көлдариян кешіп үйлеріне жетуге зар болып тұр. Бұндайда қоғамдық көліктің қарасы батады, ал қала ішінде жолаушы тамыс табатындар қызмет ақысын шарықтатып жібереді. Таксистер. Бұл да өзінше таксист. Ескі Жигулине мініп алып, ертелі-кеш көшеден адам аңдиды. Бірін анда, бірін мұнда жеткізіп салып, қас қарайы діңкелеп құжырасына оралады. Өзде кәрі жолдас Жигулиде тозып біткен. Үйде науқас кемпірі жатыр. Қазір қалада не көп, жүйткіген шетелдік жеңіл машина көп. Жұлқынған жастар, көліктері де жұлқына жүйткиді. Жүрістен қала бастаған Жигулидің нәпақасын олар оп-оңай қағып кетеді. Бұған бұйыратыны сол. Өзі қатарлы кәрі құртаң, балалы әйел, бірлі жарым, қалтасы жұқа студент, сараң саудагер. Және бәрі мұның қыжылатты жайын жақсы білетін болса керек. Барар жерінің жарты құнын айтып шіренеді. Бірінші вокзалға дейді жолаушы. Бұл басын шайқап, бірінші вокзалда алсынған болады. Қанша бересің? Қанша сұрайсың? 700 теңге бола ма? Жоқ, 500 теңге. 500 теңге қай жыртығымды жамайды. Бірақ қайтар жолда біреу-міреу кездесіп қалар. Іле кетермін деп келіседі. Бірінші теміржол вокзалынан түскен соң жолаушы бүгін 10 мың теңге ұсынады. 10 мың теңгені ұсақтап қайырымын қайтара алмаймын, шырағым. Менде ұсақ болмай тұр. Апырая, әмияның түбін қарап көрші айналайын. Майда шүйде шығатын шығар. Шығады екен шал. Мә, 400 теңге. Басқа жоқ. Қарт таксист түнеріп келген жолмен кер салады. Ауа райының бүгінгі күрт құбылғанын, аспаннан нөсердің тоқтамай төгілгенін шал өзінше жақсылыққа жорған. Бұндай кезде Алматының астам тәкаппар жұрты көлік таңдамайды. Сұраған бағаңа оңай келсейді де тарта бер дейді. Бүгін қайткенде де жолым болар деп күбірлейді ол. Жаңбыр шайған Жигулидің терезесінен алға ұмсынып. Алғашқы жолаушы ойдағыдай жоқты. Момышұлы көшесінің бойынан отырған жігіт Достық көшесіне дейін 700 теңге бермек болған. Межелі жеріне жеткен соң тура 700 теңгені алақанына салып рахметін айтып түсіп қалды. Ал енді алып шаһардың орталық көшесін сүзіп өтсе, 700 теңгеден де артық ақша ұсынатындар шығып қалу мүмкін. Әлде Достықты бойлап төмен құлдилап, сосын қайыра өрлеген жөн бекен. Кәрі Жигулидің иесі осы бақытты құп көрген. Түнере түйілген қара бұлттың бауырынан сарылдап су төгіледі. Жаңбыр деген жауатын еді. Мынау әуеден ағып қойылып жатыр. Шамасы аспанның қайсы бір тұсы ашылып, жыртылып кетсе керек деп ойлады ол. Асықпай Жигулимен құлдилап келеді. Қазір анау аялдамалағылардың бірнешеу келіп есігіне жабысар анық. Ататай, жеткізіп тасташ, апарып тасташ, сұрағаныңды берейін дейді олар. Әрине, бұл жеткізіп тастайды. Ақшаның соңына түсіп құныққан дәнеңесі жоқ. Тек әйтеуір қара-құра бірдеңе тауып қайтса болғаны. Өлместің күні. Жараған аттай жас кез емес. Бүгінгі тірлігінің әрі бергісін түгендей түсіп түбін ойласа, осы бір кәсібі дұрыста болған сияқты. Әйтпесе, таңы атып кеші батып болмайтын кәріліктің жыбырлаған күндерін қайтып өткізер еді. Сыралғы досы көне Жигулидің тежегішіне табан тіреген, тоқтамады. Тежегішті қанша басса да тоқтай алмады. Шал сонда бірақ білген, ағып барады екен. Жигулидің бөксесі бұрылып, аунап кете жаздады. Әйтсе де Құдай сақтады. Қатты толқынға ұрынбай, Жигули бір алып еменнің түбіне кеп тұмсықтыреді. Көше жайылған, сел көтеріліп кетпесе, мына еменнің діңі пана болар анық. Қария Алматыда тасқынның қатты болатынын бұрыннан біледі. Егер анау таудан құлап ағатын өзендер өкіріп бас көтерсе бар ғой, бұны Жигулимен аунатып әкетуі әбден мүмкін. Сел машинаның дөңгелегін бауырын соғып биіктеп келеді де терезесін шайып кері қайтады. Аспан күркіреп әлде бір алып адамдар таудан тас домалатып жүргендей күтір-күтір етеді. Шал темекі тұтатып кемпірін ойлаған. Іле өзенінің өкінішпен өтіп келе жатқан өмірінде ойлап кетті. Кемпірі бұның қойнына кемпір боп кірген жоқ әрине.
Жастықтың қамсыз, мұңсыз жауапсыз күндерінің бірінде табысыпты. Ұзаққа созбай бірден бас құрыпты болды. Жылдар өте сыз қабақ, үнемі тұлданып ренжіп отыратын әйелге байланып қалғанын бірақ білген. Әйелі балағы қанап, балада таппады. Не бұның басына еркіндік те бермеді. Ал бұл бедеу қатыннан кете алмады. Үйткені оған жан ашитын, неге екенін үнемі жан ашып тұратын. Оны орта жолда қалдырсам, опасыздық істеген боламын дейтін өзіне. Сол үшін үнсіз, жым-жырт өмір сүруге үйренді. Кейін тіпті еті өліп кеткен. Таң қаларлығы, еңкейген шағында егделіктен қарттыққа бет бұрғанда өзіне өзінің жаны ашитын шығарды. Тоқ мықынын ойнатып, былқ-сылқ еткен бикештерді жетелеп көшеде салқам күліп бара жатқан жігіттерге қызға да қызғана қарайтын шал күрсініп жіберетін. Ух, шіркін-ай, жалған-ай, күрсінгенде кеудесін от қариды. Ойлап қараса өмір осы екен деп, ырғын жұрттың ортасында ырық бағып жүре беріпті. Жүріп келе жатып, жаңбыр суы шетке шығарып тастаған. Жигули сияқты шоңқиып қалған түрі мынау. Шал құнарсыз ойларға тізгін беріп, есіне түскен ескі күндерден есеп алып отырғанда ымыр түйіріліп қас қарайған. Сабалақ ауыр бұлттарды айдап, ызғырық жел соғыр машинаға малшынған қаланы бүрістіріп тастады. Аялдамаларда адам жоқ. Көше жүргіншілерден арылып қалыпты. Мықшыңда битеріп жан далбасамен Жигулиін жолға шығарған. Қасынан жарғы көз қарықтырған машиналар дабыл қағып өте шығады. Шал иығанып, еленіп біткен әмиянның ішіндегі барын есептеп келеді. Кешегіден 1300 теңге қалған. Әлгіндегі 700 теңге, сонымен 2000 теңге. Үстіне 500 теңге қосса жетеді, соған қанағат. Тепкілеп мінуге үйренген кәрі сүйек көк Жигули күрк-күрк жөтеліп жолға түскен. Шал үйдегі дертті кемпірін ойлады. Бейшара орнынан тұрып, бір қасық қара суын іше алады ма, жоқ па? Күйі кеткен ескі құжырасын ойлап, және қамықты. Іргесінен су жүгіріп кетпеді ме екен? Көңілі түсі қашқан аспандай құлазып, уайым жетектеткен қария үйіне асыққан. Кенет алдағы аялдамада бүрісіп, дір-дір еткен қызыл көйлекті қызды көріп қалды. Шалдың көзіндегі оты әлі сөне қоймаған еді. Жолаушы тасуды кәсіп еткен тірлігінде ол жанарының осы жылытына шүкіршілік ететін. Қызыл көйлекті қыз қол көтеріп еді, қасына барып бір машина іркілді. Әттең-ау деді бұл. Жоқ, машина сырғып кете барды. Қыз қалды. Лып етіп оң жақтағы Volkswagen шыға келді. Осымен кеткен шығар деді. Қызыл өшіп бітпеген бағдаршамға қарай қойып шал. Бағасына келісе алмады ма, ол да қызды қалдырып кетті. Жүрегі әнтек жиі қағып, қызыл көйлекті қыздың қасына тақығанда Жигулидің тежегішіне аяқ тіреген. Жаңбырға міленіп, әбден тоңдау байқұс. Сайына домостроительная деді қыз. Аузы икемге әрең келіп. Отыра ғой. Жолды қыз машинаның пешін қосыңызшы деп сұраған. Бұл пештің қызуын жоғары кернеуіне жеткізіп көтерді. Иегі-иегіне тимей, дірілдеген бойжеткен біраздан соң шашын сілкіп бойын тіктей отырды. Шал Желтоқсан көшесімен қуалап келді де, Төле биге түсіп қаланың ең шулы көшесі Сайынды бетке алды. Міне, Байтұрсынов көшесінен өтті. Қала жайнап жарқырап қалыпты. Тіршілігіне қайта орала бастаған сияқты. Үлкен билбордтың бетіндегі жарнаманың жарығы шашырағанда үнемі күңгірттеніп тұратын Жигулидің іші жарқыратып жіберді. Қыздың бойына жабысқан көйлегі кеуіп, құрғап қалған ба, кепкен көйлектің омырауы тұсы тебініп алыпты. Дертіп тұр. Ал Төле бидің Роза Бакиевпен қиылысы бағана басына ілінген. Жарнамалардың базарыма дерсің. Төңірек түгел жап-жарық жарқ-жұрқ етеді. Жанға рахат сиқырлы сәулелер айнала қашып жымыңдап шақырады. Жаңа байқады. Қыз артқы орындықтың тура ортасына жайғасыпты. Көйлегінің шолақ етегі түріле түскен. Шал салон ішіндегі айнадан көзін тайдырып әкетіп, өзін янаттай жөнелді. Кәрі төбет, түрілген етекті ғана көрмей, ашқарақ көзің ашылып қалған тақымның арасын кезіп кетті-ау. Қызыл көйлек болған соң, әйел баласы қызыл тіз киім киеді ғой, сен онда көріп үлгердің, кәрі азбан. Көз ойнап көңілі бұзғаннан кейін шал байсал табуға тырысып, жастар осы сендер қызық сөйлейсіңдер деп әңгіме бастаған. Өзіп жұлып орысша араластырып, былдырлап кетесіңдер. Жаңа Сайына дедің, дұрысы Сайын көшесі ғой айналайын. Сайын деген ақын атаң болған. Айдар-айдар ағайдар деген ақынның өлеңін білесің бе? Білмейсің әрине. Сөмкесінен тарағын алып таранып, боянып, ретке келіп сәнденіп отырған қыз үндеген жоқ. Жигули желді есті. Кәрі кеудеге де кенеттен жел біткендей шал өзінің желпіне сөйлеп келе жатқанын білмеді.
Сайын мен Домостроительный көшесі түйіскен тұсқа тоқтағанда қыз шалға «Сдачаңыз бар ма?» деп $100 ұсынды. «Пәле», деді шал қалбалақтап. «Бұндай мол ақшаға қайтаратын ыздач біздің қалтада қайдан болсын? 500 теңге болса бере сала ғой». «Жоқ», деді қыз салон ішінде, бөксесін бұрып тастап. Содан соң саусағының арасына қысқан доллармен шалдың мойнын қытықтады. «Мен теңге ұстамаймын. Енді қайттық. Болмаса түсе ғой, келетін жеріңе келдің». Шалдың жаңа бір әзірде шайдай ашылған көңілін қайтадан татбасты. Ескі құжыра, дастархан шетінде қынжиып қана отыратын ауру кемпір. Әмиянда 2000 теңге. Мына қыз 500 теңге бергенде ғой, дәрісін алап барар еді. Таңертең бір қалаға шығарда, «Дәрім таусылды. Дәрі ала кел» деп еді кемпірі. Дәрісі дәрменханаларда 2500 теңге тұрады. «Мен теңге ұстамаймын» деді қыз, сөзін сабақтап. «Мендегінің бәрі доллар». Қыздың доллар қыстырған саусақтары шалдың алқымында ойнады. Шал шалқалап көзін жұмған. Қыз шал отырған орындықтың сыртына артылып кеп, жүрегі атқақтай соққан қары кеудені құшағына алды. Демі жалын атады. Үлбіреген сүйірік саусақтар алқымнан төмен кетіп, кіндіктің басына қайтқанда шал күндізгі нөсер жер әлемді алып төгілсе екен, жаңбыр үзілмей жауа түссе екен деп тіледі ішінен. Содан ары қарай тәні балқып, сүйегі жігінен айырылып, рахат күйге бөлене берген. «Сен қайырымды жансың» деді қыз сыбырлап. «Егер бұл күнә болса, саған бұндай күнәға батуға болады». Дәрі алуға ақшасы жетпеген шал дәрменханаға соқпай үйіне қайтты. Әңгіменің соңы.